Bir тәулікте өңірде тағы 416 адамнан коронавирус инфекциясы анықталды. Бұл кезекті антирекорд. Қазір облыстық инфекциялық аурухана мен стационарларда 1000-нан астам адам ем қабылдап жатыр. Ауру жұқтырғандар қатарында балалар, жастар, жүкті әйелдерге дейін бар. Өңірдегі эпидахуал туралы келесі бейнематериалда. Облысымызда инфекция жұқтырғандардың саны 20.000-нан асты. Оның 70% симптомды болса, 30% симптомсыз. Қаламыздан бөлек ауыл аймақта да ауру жұқтырғандар саны көбейіп жатыр. Аудандар бөлісінде Ақтөбе қаласында 330 жағдай, жаңа жағдай тіркелді. Айтекеби ауданында 3, Алға ауданында 16 жағдай, Байғанин 3, Ырғыз ауданында 7 жағдай, Қарғалы ауданында 1 жағдай, Хабда ауданында 6 жағдай, Мартук ауданында 2 жағдай, Мұғазар ауданында 12 жағдай, Темір ауданында 4 жағдай, Ойыл ауданында 8 жағдай, Қарамтау ауданында 15 жағдай және Шалқар ауданында 6 жаңа жағдай тіркеліп отыр. Инфекцияға шалдыққан адаммен жанасуда болған 576 адам анықталып оқшауланды. Ауруханаға ауруын асқындырып келетін науқастардың қатары көп, дені тыныс ала алмай, жасанды аппараттың көмегіне жүгінуге мәжбүр. Қазіргі таңда 1000-нан астам адам тұрақты ем алып жатыр, олардың 105-і жансақтау бөлімінде. 13 адам өкпенің жасанды желдету аппаратына қосылған, 43 науқас өкпенің инвазивті емес желдету аппаратына қосылған. 463 бала қазіргі кезде бақылауда, оның ішінде 17 бала стационарлық ем алуда. Барлығында жағдайлары орташа ауырлықта. Жүкті әйелдер бойынша медициналық бақылауда барлығы 134 әйел, оның ішінде 55 әйел стационарлық ем алуда. Екі әйелдің жағдайы ауыр. Ақпан айынан бері облысымызда 506 мың доза вакцина әкелінді. Тұрғындар қазір саналы түрде екпе алып жатыр. Барлығы бірінші компонентмен қазіргі кезде 252 981 адам егілген болатын, бұл 55% құрап отыр. Екінші компонентпен 187.691 адам егілді, 41% құрап отыр, осы жоспарланған сан бойынша. Тамыз айында вирус жұқтырған 63 адам қайтыс болды. Оның 51-іне коронавирус инфекциясы, 12-сіне пневмония диагнозы қойылды. Гүлсезім Әбдіжәлел, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.